Мәжіліс төрағасы Хабиболла Жақыпов Ашхабад қаласында Түркменстан бейтараптығының 20 жылдығына арналған жиынға қатысты. Халықаралық конференцияға мемлекет басшылары, үкімет пен парламент жетекшілері сондай-ақ 80-ден астам халықаралық ұйымның өкілі жиналып, бейбітшілікті сақтаудың маңыздылығы төңірегінде ой бөлісті. Бейтараптық саясаты, бейбітшілік, қауіпсіздік және даму үшін халықаралық ынтымақтастық атты конференция барысында Хабиболла Жақыпов елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың құттықтау хатын оқып берді. Президент түркмен халқына әл-ауқат пен гүлдену тілей отыра тараптар арасындағы достық қарым-қатынастың дами беретініне сенім білдірді. Ал Түркменстан президенті қос мемлекеттің саяси экономикалық және мәдени байланысы халықаралық деңгейінде де қолдау тауып отырғандығын атап өтті. Казахстане придают особое значение. Қазақстанда бауырлас Түркменстан елімен ынтымақтастық қарым-қатынасты дамытуға ерекше назар аударады. Екі ел арасында заманауи жобалар өте жоғары деңгейде жүзеге асып жатыр. Қос мемлекет бірлескен зор әлеуетке ие бола отырып, өздерінің ынтымақтастығын кемел келешекке бағыттауда. Позвольте тоже передать все наши наилучшие. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ізгі тілегі үшін алғысымды білдіремін. Қос туысқан мемлекеттің достығы дами беретініне сенемін. Алдағы уақытта да көптеген ортақ бастамалар жүзеге асады.